Ей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен болған Алик, Алик арнасы. Лайк басып қойыңыздар. Лайк басып қойыңыздар. Біз бүгін қалай Майнкрафтты тегін жазуға болады. Бұл шындық. Комментарийға жақсы деген сөздер жазыңыздар. Ал кеттік. Ол үшін кіреміз. Маркетке кіреміз. Міне. Мынаны жазамыз, міне. Жаттап. Ағылшынша inner core. Осыны жазасыздар. Қазір. Достар, лайк басып қойыңыздар. Міне. Мынаны жазамыз, міне, осы. Міне, тоқта, көрсетемін қазір. Міне. Оқып алыңыздар. Параққа жазып алыңыздар, міне. Inner core. Core. Ал осыны кіреміз, бүйтіп астына жүреміз бұл модпен. Міне, достар. Осыны жібереміз, достар. Лайк басып қойыңыздар. Кез келген мод. Мысалы, мынаны Google'дан жіберіп алсам болады. Бірақ бұл, достар, бұны жібермейсіздер. Басқалардың тегін болсын, міне, астында ештеңке жоқ. Inner core. Inner core, міне, моды для Майнкрафта. Осыны басасыздар. Установить деп аласыз. Мен установить алғанбыз. Мен установить алғанмын. Осыны күтеміз, қазір толады. Лайк басып, комментарийге жазылыңыздар. Бұл шындық. Қазір кіреді. Лайк басыңыздар. Қазір күтейік. Бұл шындық. Шынайы барды. Майнкрафтта жазамаған адам да осыны жазып алсын. Міне, достар. Міне. Бұны шығасыздар. Міне. Осыған кіресіздер. Міне, осы жақтан адам таңдайсыздар. Бұл осыны жазып аласыздар. Кіреміз. Міне, мен жерді таңдап қойғам. Өшіреміз, cancel. Қазір біз болсын. Өшпейді ма? Міне, достар. Онымен екі адамды ойнасаңыздар болады. Лайк басып, комментарийге қалдырыңыздар. Бұл шындық. Осыны адамдар жазыңыздар, жазыңыздар. Ал сау, саламат болыңыздар. Біз Алик арнасына тіркеліңіздер. Подписаться деген каналды басып қойыңыздар. Қасында қоңыраушаны басып қойыңыз. Ал сау.